Сауал көп, жауап жоқ. Астана ауданы әкімі Айбек Көпеновпен кездесуге келген тұрғындар осылай деп шағымданды. Апта сайын әр шағын ауданда өтетін есептік кездесудің нәтижесі болмай тұр дейді көпшілік. Сұрақтарына тұшымды жауап ала алмағандары әкімді бұл жолы әуе қалашықтағы кездесуге іздеп келді. Әкімдермен кездесу әр шағын аудан үшін арнайы әр уақытлы ұйымдастырылып келеді. Бұл жолы авиатор, Юнисити, әуе қалашық және Селмаш тұрғындармен жүздесті. Алдымен осыдан 3 ай бұрынғы кездесуде көтерілген мәселелердің шешіміне тоқталды. Ең үлкен мәселе бұл жерде су тасқынына байланысты мәселе болды өткенде. Енді өткен жылы біздер мектептің артында үлкен дамбы қазып, суды бөгет жасаған болатынбыз. Алайда ол су бөгеті жарып өтіп, бірнеше көшелерге су кетіп қалды. Соған байланысты енді қазір тұрғындар өздері айтар. Бұл жерде енді алдағы жоспар ол бөгетті күшейтеміз. Тұрғындар өткен жылы көтерген мәселеміздің 10% ғана орындадыңдар деп әкімдерге өкпесін жеткізді. Онда да майда шүйде нәрсе. Дамбымызды көрдік. Құрметті әкімдер, сіз бірінші рет көріп отырсыз. 2 жыл қатарынан кеттік осы суға. Былтыр әкім сіздің орныңызда болған азаматша орнына бардық. Мына Көпер Байбекке 2 рет бардық. Облыс әкімге 1 рет болдық. Олар бізге айтты: "Бейін кетпейсіздер, суға кетпейсіздер" деді. Осылай 100% гарантия береді. А бірақ біз қайтадан кеттік. Себебі неге? Себебі ана жерде жасаған жане ол дұрыс емес. Біз енді ауылда өстік. Ол ана фермада да ондай жағдай неге істемейді? Апарып тек түйсіз алған болды. Ал енді сіздерде онда қандай ол қанша ақша бөлінеді, қашан бөлінеді мысалы, биыл тағы да дайындалатын суға кетуге. Соның ішінде орындалғаны енді бір жерде жаңа әкім берді ғой, әкім айтты ғой. 10% ғана орындалғаны айтты ұсақ түйек. Ана жерге документ алып беру, ана жерге лампочка қою деген сияқты нәтиже болу керек деп ойлаймын. Ол құр мынау әкімдер келіп отчет беріп, жаңа ары қарай отчет беріп, ары қарай орындалмау деген ол болмау керек. Ойын алаңы мен құр саябақтың санын көбейткенше жөндеу көрмеген көшелерге мән берілсе дейді жұрт. Сол көшелерді білмейді. Бұл енді қаланың қақ ортасында тұрмыз ғой, жағымызда аэропорт. Неге бір сол көшелер асфальттанбайды? Ал мәселені айтып әкімге немесе жауапты мамандардың қабылдауына кіру мұң деп отыр. Жүрібек мырзаның приемына жазылсам ол кісі қабылдамайды. График шыққан жоқ, қашан болатынын ешкім айтпайды. Есік жағалап апта сайын барамын әкімге, помощниктеріне барамын, сонымен жауап ала аламын. Мен кетемін, график әлі шыққан жоқ дейді. Енді ЖКХ-ның басшысына мен каждый понедельник сайын 6 рет звондадым. Приемына жазылам, пятницаға сағат 3-де келіңіз дейді. Пятница бола ма, сағат 12-ден бастап маған звондайды. Апай, кешіріңіз, бүгін қабылдамайды дейді. Осылай 6 рет жазылдым. Кездесуге әкімді іздеп өзге шағын аудан тұрғындары да арнайы келді. Талай мәрте сауал жолдағанымен қанағаттанарлық жауап естімедік деп отыр. Жиындағы сұрақ-жауаптың бәрі бұл жолда хаттамаға бекіп шаһар басшысының назарына алынды. Ал орындалу барысы уақыт еншісінде. Райгүл Еншібай, Бақытжан Едігеев, Ақтөбе телеарнасы.